Жамбыл облысында көппалалы аналар әкімдік алдына жиналып, бала күтімімен отыратын мерзімді 3 жылдан 7 жылға қайта ұзартсын деген талап қойды. Айтуларынша олар талап тілегін айтып, жағдайын тәптіштеп түсіндіргенмен ешқандай нәтиже жоқ. Ал 30-ға жуық ақ жаулықтыны тынышталдыру үшін шыққан шенділер сөздерін тыңдата алмай дал болды. Жеті жылға ұзартсын деп ұрандатып тұрып алған аналар атаулы әлеуметтік көмекке енгізілген өзгерістерге мүлдем келіспейтіндерін айтады. Сондай-ақ олар оқу жылының басында аз қамтылған отбасыларға әкімдік үлестірген мектеп формасы мен аяқ киімдер күн өтпей жыртылып қалды деп қапалы. Ал атқамінерлер атаулы әлеуметтік көмек ретінде берілетін ақша азайғанымен кепілдендірілген әлеуметтік пакет беріледі деп айтып отыр. Айтуларынша, аналардың басты талабы бала күтімімен отыратын мерзімді ұзарту бойынша министрлікке хат жолдап қойыпты. Мемлекет ақшалай көмектесе бермейді. Мемлекет қиын жағдайға түскен отбасыны қиын жағдайдан шығару керек. Одан кейін ары қарай өз жұмыс істеп табысын табу керек. Соны көпшілік ана түсінбейді, оған қаламайды,